Сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Жаңабай Арсен. Бүгін біз сендер ана ютубтағы нелерді қателесіп жазып кетсеңіздер, оны ютубқа салып кетсеңіздер, бүйтесіздер. Қараңыздар, ютуб қара. Қараңыз, тұрыңыздар. Күте тұрыңыздар. Ютуб ашылсын. Қазір міне осы жерде мой канал дейміз да. Қазір күте тұрыңыздар. Осыны сіздер 31 декабрь деп қойдыңыздар ғой, а? 31 декабрь болып қойса, бүйтесіздер. Осы осындай творческая студия YouTube дегенді басасыздар. Сөйтесіздер да. Сөйтіп тұрасыздар. Күте тұрыңыздар қазір. Бүйтіп істейміз, күте тұрыңыздар. Қазір. Күте тұрыңыз. Міне, міне осыны 23 января деп 2022 жылда қойдыңыздар ғой, иә? Міне бүйтіп басасыздар оны. Мына карандашты басасыздар. Сосын өшірді өшіресіздер. Сосын қазақшаға аударасыздар. Сосын жазасыздар. Қысқасын айтқанда үтір қоясыздар. Қысқасын айтқанда жарыс міне сохранить деп басасыздар. Төбесінде тұрған. И міне қысқасын айтқан жарыстым деп қараңыздар. Енді ютубты ашасыздар. Ақ екен. Міне қазір күтіңіздер, мынау 23 января 2022 жыл деген қазір не болу керек? Анандай. Қысқасын айтқанда жарыстым болу керек. Қазір күтіңіздер, міне. Достар, көрдіңіздер ма, мен енді екеуі де қысқасын айтқанда жарыстым деп тұр. Достар, осы видеоны аса лайк басып кетіңіздер де, және де подписаться қызыл кнопканы басыңыздар. Сау болыңыздар.